Саламатсыздар ма, құрметті білім алушылар. Бүгін математика пәнінің кезекті тақырыбы сызықтық теңдеулер жүйесін шешу әдістері. Сіздердің алдарыңызда Марданова Ләйлә Отыржанқызы, София Өтебаев атындағы мұнай және газ университетінің оқытушысы. Бүгінгі жоспарымыз бойынша біздің сызықты теңдеулер жүйесінің жалпы түрімен таныстырамыз. Жүйелердің әртүрлі қандай болатын түрлерін көрсетеміз, және де осы сызықтық теңдеулер жүйесінің шешу әдістерінің екі түрінің, Крамер әдісіменен және матрицалық әдісін бүгін сіздердің алдарыңызға ұсынамыз. Сіздердің алдарыңызға N белгісізі бар M сызықтық теңдеулер жүйесінің жалпы түрін көрсетейік. Бұл жерде енді M, N өлшемді теңдеулер жүйесі көрсетілген. Бұл жүйені енді алгебралық теңдеулер жүйесін көп салада біз қолданамыз. Есептеуде, математикалық модельдеу есептеулерінде, басқа да ғылымдарда кеңінен қолданылады. Бұл жүйенің IJ коэффициенттері осы жаңағы жүйенің коэффициенттер ретінде кез келген нақты сан ретінде болады. X1, X2, одан ары қарай XN айнымалылары жүйенің белгісіздері болып табылады. Оң жағындағы B1, B2, одан ары қарай BN коэффициенттері осы жүйенің бос мүшелері болады. Бұл жүйені шешу үшін біз бірнеше әдістер қолданамыз. Алдағы уақытта біз Крамер әдісін қарастырамыз, Крамер формулаларын, және де матрицалық әдіс және Гаусс әдісін осы жүйені шешу үшін кеңінен қолданысқа ие болады. Енді осы теңдеулер жүйесінің бірнеше енді анықтамаларын беріп кетейік. Осы бірінші жүйенің бос мүшелерінің барлығы нөлге тең болатын болса, оң жағындағы B1, B2 коэффициенттеріміз нөл болса, онда бұл жүйені біз біртекті сызықтық теңдеулер жүйесі деп атаймыз. Ал егер де оң жақтағы коэффициенттеріміз нөлге тең болмаса, ол біртекті емес жүйе деп аталады. Осы жаңа жүйенің A1, A1-2, одан ары A1N сандарының теңдеулер жүйесіндегі белгісіздердің орнына қойғанда біздің теңдеулер жүйесі теңдікке айналатын болса, онда осы бұл сандарды біз теңдеудің шешімі деп атаймыз. Осы жүйенің шешімі ретінде қабылдаймыз. Енді теңдеулер жүйесінің жаңағы ең болмағанда осы бір шешімі болатын болса, онда ол жүйе үйлесімді жүйе деп аталады. Ал шешімі жоқ болатын болса, ол үйлесімсіз жүйе ретінде болып табылады. Енді осы бірінші теңдеулер жүйесінің тек қана жалқы шешімі болатын болса, ол жүйені біз анықталған жүйе деп атаймыз. Ал бірнеше шешімі болатын болса, оны анықталмаған жүйе деп қарастырамыз. Енді MN өлшемді жүйеден жаңа ыңғайлы болу үшін біз үшінші ретті үш белгісізі бар үш теңдеулерден тұратын сызықтық теңдеулер жүйесін қарастырайық. Бұл жүйенің енді A матрицасы IJ коэффициенттерінен құралған квадраттық матрица болады. Квадраттық матрица болып табылады. Осы теңдеулерді шешу үшін Крамер ережесін қарастырып көрейік. Жаңа берілген біздің жүйемізді, үшінші ретті жүйемізді біз осындай матрицалық түрде жаза аламыз. Ол үшін біз жүйенің сол жағындағы
x-тердің қасындағы коэффициенттерді бөлек бір негізгі матрица ретінде жазып алсақ, және оны осындай белгісіздерімізге баған матрица құралатын көбейтіп, және оң жағындағы бос мүшеден тұратын баған матрица ретінде жазуымызға болады. Бізде енді А матрицасы, негізгі матрица тек қана сандардан тұрады. Оң жағындағы Б баған матрицамыз ол да сандардан тұрады. Біздің жаңағы осы жүйені шешу үшін мына x-тердің айнымалы белгісіздерді табуымыз керек. Және осы белгісіздердің мәндерін тауып осы жүйеге қойсақ, бізде тепе-теңдік шығатын болса, онда жүйеміздің шешімі бар болып табылады. Так, енді Крамер формуласының ең бірінші қажетті шарты ол бас анықтаушымыз. Бас анықтаушымыз ол жаңағы бос IG коэффициенттерінен құралған квадраттық матрицадан табылған анықтаушымыз нөлге тең болмау керек. Бұл Крамер ережесінің қолдануының қажетті шарты болып табылады. Дельта нөлге тең болмау керек. Енді қосымша осындай анықтауыштарды есептейміз. Дельта 1 деп алуымызға болады, немесе егер де біздің белгісіздеріміз x, y, z деп алатын болсақ, онда дельта x, дельта y, дельта z деп те белгілеуімізге болады. Немесе нелеріміз, белгісіздеріміз x1, x2, x3 ретінде берілсе, онда дельта x1, дельта x2, дельта x3 деп осында қосымша анықтауыштарды бірінші есептеп алуымыз керек. Бірінші дельта 1 қосымша анықтаушымызда бірінші бағанды біздің оң жақтағы жүйенің тұрған бос коэффициенттермен алмастырып, осы үшінші ретті анықтауышты есептейміз. Екінші дельта 2-де енді екінші бағанды осы бос мүшелермен не бос коэффициенттермен алмастырамыз да бұны есептейміз, және дельта 3-ке осы қосымша анықтаушымызда үшінші бағанмен алмастырып табамыз. Осы үш қосымша анықтауыштарының нәтижесін әкеліп осы біздің Крамер формуласына, ережесінің формуласына қоямыз. Ол бізде x1 тең болады дельта 1 бөлінген дельта, x2-міз дельта 2 бөлінген дельта, және x3 дельта 3 бөлінген дельта. Сондықтан бізде жаңағы айтып кеткен жағдай, Крамер ережесінің қажетті шарты дельта 0-ге тең болмауының бұл жерде міне көрінісі, 0-ге бөлуге болмайды. Сондықтан жаңағы Крамер формуласында дельтамыз 0-ге тең емес. Енді қазір мысал ретінде көрсетеміз. Міне негізгі осы Крамер ережесі осы Крамер формулаларынан құралады. Егер де бізде жүйеміз n өлшемді болатын болса, n жолдардан, n бағаннан тұратын жаңағы анықтауышты есептеу үшін, онда Крамер формулалары, Крамер ережесі осы мына жерде берілген формулалармен табылады. Жалпы формуласын. Осыған бір мысал қарастырып кетейік. Бізге үшінші ретті үш белгісізі бар, үш теңдеуден тұратын теңдеулер жүйесі берілсін дейік. Бұл жерде енді дельта, енді квадраттық матрицаға біз осы x белгісіздерінің қасындағы тұрған бос коэффициенттерін жазып аламыз. IG элементтері бізде 1, 1, 2, 2, минус 1, 2, 4, 1, 4. Осы бұл біздің бас анықтаушымыз болып табылады. Бұны енді өздеріңіз білесіздер, үшінші ретті анықтауыш үшбұрыш ережесімен есептеуге болады, немесе Сайриус ережесін қолдануыңызға болады. Ол да үшбұрыш ережесі, және алгебралық толықтауыштардың жіктеуі бойынша формуласымен есептей аламыз. Бізде ол 6-ға тең болды анықтаушымыз, 0-ге тең емес. Енді басты міндетті қажетті шарты
формуланы қолданғанда бізде дельта нөлге тең болмау керек, бізде алты нөлге тең емес. Енді бірінші дельта бірге біз жүйенің оң жағындағы бос коэффициенттері минус бір, минус төрт, минус екі жаңағы сандарынан тұратын бағанды бірінші бағанының коэффициенттерімен алмастырамыз. Бұны да жаңағыдай осы немен ереже бойынша үшінші ретті анықтаушының ережесі бойынша тауып аламыз. Дельта екіде енді екінші бағанды алмастырамыз. Міне көріп отырсаңыздар, минус бір, минус төрт, минус екі екінші бағанның орнында тұр бізде. Бұны да тағы да осылай есептейміз. Және дельта үшті есептеу үшін біз үшінші бағанға осы сандарды қоямыз және бұны да есептеп аламыз. Біз енді дельта 1, дельта 2, дельта 3 белгілі, дельтамыз бас анықтаушымыз ол да белгілі, 6-ға тең. Сондықтан Крамер формуласына орнына қойсақ, бізде x1-дің мәні 6-ға тең, x2-нің мәні дельта x2-нің дельта қатынасы 2-ге тең болады және дельта x3 дельтаға қатынасы бізде x3-тің мәнін береді, ол минус 2-ге тең болды. Егер де осы жаңағы табылған белгісіздердің мәнін әкеліп жүйеге қоятын болсақ, жаңағы біз екі осы теңдеулердің тепе-теңдік болады. Сондықтан біз жүйені дұрыс тапқанымыз белгілі болады. Біздің келесі әдісіміз осы үш белгісізі бар үш теңдеулер жүйесін матрицалық әдіспен шешу әдісі болып табылады. Енді матрицалық әдіс теңдеулер жүйесіндегі белгісіздер мен теңдеулер саны тең болғанда ғана қолданылады. Бұл жерде енді жаңағы үште үш белгісіміз болса және үш теңдеуіміз болса, немесе төртте төрт или екіде екі теңдеулер жүйесін шығарғанда тек қана осы әдісті қолдана аламыз сондай жағдайда. Так, енді бізге үшінші ретті жүйе берілсін дейік, алгебралық теңдеулер жүйесі берілсін дейік. Бұл жүйені енді матрицалық түрде жазып алайық. А матрицасына, негізгі матрицаға біздің x белгісіздеріміздің қасындағы коэффициенттерден құраймыз. X баған матрицаға біз жүйенің белгісіздерін жазамыз. x1, x2, x3-ті және b баған матрицаға оң жағындағы b1, b2, b3 бос коэффициенттері жазылады. Бұл жерде осы матрицалық түрде жазылған деп атайды. Енді матрицалық түрде біз а көбейту x тең болады b. Біздің берілген осы жүйемізді а көбейту x тең болады b деп матрицалық қысқа түрде жаза аламыз. Егер де ашып жазатын болсақ, мына мәндерді мына жерде табылған а x тең болады b-ны жазсақ, біздің берілген жаңағы жүйеміз қайтадан шығады. Енді алдыңғы дәрістерде айтылып кеткенде, матрицаны матрицаға қосуға болады, айырмасын табуға болады, матрицаларды бір-біріне көбейтуге болады және айтып кеткен қағида бойынша бізде матрицаны матрицаға бөлуімізге болмайды. Сондықтан бұл жерде енді матрицалық түрде жазылған неміз, жазуымыз а көбейту x тең болады b. А бізде белгілі коэффициенттерден тұрады. B бос мүшелер, оларда белгілі сандар болады. Бізде табу керек x. Енді жай біздегі теңдеу ретінде бұны қарастыра алмаймыз. Жай теңдеу болғанда x тең болады b бөлінген a деп ала салар едік. Ал бұл жерде енді матрицалар болғандықтан біз матрицаны b-ны b матрицасына a матрицасына бөле алмаймыз. Сондықтан бұл x жаңа белгісіздерді табу үшін
бұл матрицаның екі теңдеудің екі жағын а дәрежесінде минус бір матрицасына көбейте аламыз. А ол бізде кері матрица болып табылады. Енді кері матрицаны өзіне көбейткенде біз бірлік матрица шығатынын білеміз. Сондықтан бізде сол жақта теңдеудің жаңағы формуласында бірлік матрицаға x матрицаны көбейтсек, x матрицасының өзі шығады. Сонда біздің неміз матрицалық түрде жазылған теңдеуіміз x тең болады а дәрежесіне минус бір көбейту b болып осындай негізделеді. Бұл жерде енді x-ті табу үшін, x матрицасын табу үшін белгісіздерімізді біз кері матрица табуымыз керек болады. А дәрежесінде минус бірді тауып, оны біздің бос коэффициенттерімізден құралған b матрицасына көбейтеміз. Так. Оған да енді мысал қарастырып кетейік. Жаңағы мысалымызды осы Крамер формуласына қарастырылған жүйемізді енді матрицалық әдіспен шығарып көрейік. Бұл жерде енді матрицалық түрде қасына біз жазып қойдық. Мына жерде А матрица негізгі матрицасына мына белгісіздердің қасында тұрған коэффициенттерден құралды. X бізде баған матрицамыз біздің жаңа белгісіздерден құралды. X1, X2, X3-ті табуымыз керек. Және B матрицамыз оң жақтағы бос коэффициенттерден табылады. B1, B2, B3-іміз бізде минус 1, минус 4, минус 2. Біз енді алдыңғы неде дельта бас анықтаушымыз таптық. Ол бас анықтаушымыз 0-ге тең емес екенін білдік. Бұл жерде енді тағы да еске түсірейік. Алдыңғы дәрісімізде біз кері матрицаның жалпы формуласын беріп кеттік. Сонда жалпы кері матрицаның формуласында бізде дельта бар. Мына дельта бас анықтаушымыз мына жерде табылған. Енді кері матрицаның элементтері жай элементтер емес, ол алгебралық толықтауыштар болады. Алгебралық толықтауыштың негізгі формуласын алдыңғы дәрісімізде көрсеттік. Ол жаңағы минор көбейтілген мынандай коэффициент болып табылады. Және біздің осы кері матрицаны табу үшін осындай 9 алгебралық толықтаушымызды табуымыз керек болады. Бірінші жаңағы формуламыздағы кері матрицаны есептейміз. Енді кері матрицаның формуласын жаңа айтылып кетті. А бір бір элементін табу үшін тағы қайталап кетейін. Біз минор табуымыз керек. Ол үшін берілген мына матрицамыздан бірінші жолда және бірінші бағанда тұрған элементін сызып, содан қалған құралған элементтерден құралған минорды жазамыз. Және алгебралық толықтауыштың таңбасын ескеруіміз керек. Таңбасы оның жаңағы минус бір дәрежесіне i плюс g коэффициенті арқылы табылды. Осылай біз 9 алгебралық толықтауышты тауып, осы жаңағы минустарын енді байқап отырсаңыздар, біздің тақ элементтерімізде жаңағы тақ жаңа элементтер құрайтын элементте алгебралық толықтауыштарда алдарында міне минус тұр. А 3 2-де, А 2-де 3-те және А 2 1 алдыңғы немізде бізде А 1 2-де алдарында жаңағы алгебралық толықтауыштың минусы қойылып кеткен. Ескерілген. Енді әкеліп осы жаңағы біздің матрицалық әдістің формуласы x тең болады а дәрежесінде минус 1. Сол формулаға біз осы табылған кері матрицамыздың мәндерін қоямыз да b баған матрицамызды бос коэффициенттен құралған соған көбейтеміз. Мына жерде x тең болады. Дельтамыз бізде 6-ға тең болады. Және де мына жерде кері матрицаның формулалары матрицасы мына жерде көрсетіліп жазылған. Және оған біз b
матрицасын көбейтеміз. Енді бұл жерде қалай көбейтіледі? Бұл жерде үшінші ретті өлшемді матрицаға баған матрица көбейтіліп тұр. Оны қалай көбейтеміз? Енді бірінші матрицаның жолдарын бағанға көбейтіп, қосып және осылай баған ретінде жазамыз. Сосын екінші жолын бірінші матрицаны алып, жаңағы бағанға көбейтеміз де, екінші жаңағы не жол бойынша жазамыз. Және үшінші жолын жаңағы бағанын көбейтіп, осылай үшінші жолға жазамыз. Жазғанда баған ретінде жазамыз. Осының нәтижесінде бізде ең соңында мәні 6, 12, минус 12 шығады. Әр қайсысын 6-ға бөлсек, 1, 2, минус 2. Нәтижемізде осындай сандар шығады. Осындай сандар шығады. Бүгінгі қаралған сандық жаңағы сызықтық алгебралық теңдеулер жүйесінің екі негізгі әдісі қаралды. Крамер әдісі және матрицалық әдіс бойынша және осындай мысалдармен көрсетілді. Бүгінгі тақырыбымыз осымен тәмам. Назарларыңызға рахмет.